Ал жалпы ұлттық ата-аналар жиналысы Астанадағы нөмірі 67-ші гимназияда ерекше өтті. Білім ошағының алдына жиналған бір топ ата-ана ұстаздарды қолдап, мектеп директоры жұмыстан кетсін деді. Ақша жинаудан шаршадық дегендер басшы орнынан кетпесе балаларын тіпті сабаққа жібермейміз деп отыр. Ал директордың өзі жоқ, сырқаттанып қалған көрінеді. Бұл кісі жұмыстан кетсін. Егер кетпеген жағдайда, міне мына ата-ана тұрған, біз дүйсенбі күні жауап күтеміз. Егер жібермеген жағдай, болмаған жағдайда жауап, біз вторниктен бастап сабаққа беруді тоқтатамыз. Астанадағы нөмірі 67-ші мектеп директорының жұмыстан кетуін енді ата-аналар талап ете бастады. Бүгін гимназия алдына жиналған наразы топ мектеп басшысы Әлфия Мұсаеваны заңсыздықтарға жол берді деп айыптаған ұстаздарды қолдайтындықтарын айтты. Ата-аналар да білім ошағының түрлі нәрсені сылтауратып, ақша жинатып беретіні бәрімізді шаршатты дейді. Біз суға да жинаймыз, біз сабынға да жинаймыз, туалетіне бумагаға дейін жинаймыз, ремонтқа дейін былтырда жинап берген, биыл да 500 теңгеден ремонтқа да жинап жатыр, бәрін бала үшін істедік осы күнге дейін. Біздің мұғалімдердің көбі өздеріңіз көздеріңіз көрді, қорыққандығына үндемей отырды. Мектептегі заңсыздықтарды мұғалімдер ашық айта бастағаннан кейін бізде тыныш отыра алмадық деп отыр ата-аналар. Және Әлфия Мұсаева дүйсенбіге дейін қызметінен кетпесе балаларымызды сабаққа жіберуден бас тартамыз деген талаптары да бар. Ұстаздарда өткендегі айқай-шудан кейін мектептен маза кеткенін айтады. Прокуратура мұғалімдерді шақыртып түсінік алуды бастаған. Ал директор Әлфия Мұсаева жанжалдан кейін науқастанып демалысқа кеткен көрінеді. Өткен жолғы жиналыстан кейін келесі күні директор сабаққа келді, жұмысқа келген жоқ. Бізге жаңа больничныйға кетті деп айтты. Жұмыс істеу өте қиын. Сіздерге айтайын психологиялық тұрғыдан. Ұжымда оқушылар мен ата-аналарда қиналып жатқанда мектеп директорының қайда жүргенінен министрлікте хабарсыз болып шықты. Бүгін білім басқармасының басшысымен мен сөйлестім. 67-ші мектеп туралы, ол туралы мәлімет олар міндетті түрде өздері шешіп бізге баяндама береді. Ал ұстаздардың айтуынша білім басқармасы арыздары бойынша мектепте ешқандай тексерісті бастамапты. Шенеуніктердің ешқандай шара қолданбай тыныш отыруы күдік ұялатады дейді ұстаздар. Мұғалімдер де ата-аналар да оқу жылы аяқталғанша директор орнын босатып, айқай-шу аяқталса деп қана тілейді. Күлбану Манятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.